Қала күніне орай велошеру ұйымдастырылды. Шараға 500-ден астам ақтөбелік қатысты. Әуесқой велошабандоздардың көшін облыс әкімі бастап 10 шақырым қашықтықты еңсерді. Қала күніне орай шаһарда 50-ге жуық шара өтті. Бәріне дерлік ақтөбеліктер белсенді үн қосты. Велошеруге қатысқандардың да қатары көп болды. Олардың ең кішісі 12-де болса, ең үлкен қатысушы 74 жаста. Жүгіруге қатысам, күреске, бірақ велошпортқа бірінші рет қатысып тұрмын. Туған күніме сәйкес келіп тұр. Бүгін туған күнім. Негізі денсаулыққа өте пайдалы. Мен деген велосипед деген 7 жасымнан бастадым айдауға. Қазірден бастап велосипед айдаймын. Біздің қаламызға бұл үлкен мероприятие. Жастарды, үлкендерді қолдап, бізге осындай істегендеріне велосипед көрсеткеніме ұзақ болды. Бұндай шаралар көп өтуін қолдаймын. Бірінші рет участвую. Велошеруге алғаш рет қатысып отырмын. Бірінші келемін деп айта алмаймын. Өйткені велосипедті күнде теппеймін, бірақ көпшілікпен бірге белгіленген қашықтықты бағындыруға тырысамын. Велошеруді Орталық Азиядағы Нидерланд Корольдігінің елшілігі мен Қазақстанның триатлон федерациясы және облыс қала әкімдігі бірігіп ұйымдастырды. Қала күніне орай ұйымдастырылған ауқымды шарада өздеріңізбен бірге болғаныма қуаныштымын. Велоспортқа спорт деп қарау жеткіліксіз. Бұл еркіндік. Нидерланд елінде көліктің бұл түрімен жүру өмір салтына айналып кеткен. Бұл адам денсаулығына да, қоршаған ортаға да пайдалы. Шарадан облыс әкімі қалыс қалмады, қатысушыларға старт беріп, өзі де велосипедке отырды. Барлығы Әбілқайырхан, Әлия Молдағұлова, Сәңкібай батыр даңғылдары мен Бөгенбай батыр көшесінің бір бөлігін жүріп өтті. Өңір басшысы 40 минутқа жуық уақытқа белгіленген қашықтықты алғашқылардың бірі болып еңсерді. Веложарыстың орны бөлек. Неге десеңіздер, дені сау болды. Бұл ең басты байлығымыз деп айтуға тура келеді. Себебі ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеу керек дейді бабаларымыз. Сондықтан сондай үлкен жолдың бірі әркім өзінің денсаулығына өз жауап беру керек, өз айналысу керек. Дәрігерлердің қолынан келетіні әр бір адамға көмектескенде, әр кеткенде 10-15% төңірегінде ғана. Деніміздің саулығымен айналысатын болсақ, керемет. Қазақ ұлты, қазақ елі, мақты ел болатын ешқандай күмән жоқ. Облыс әкімінің сөзінше, қала күніне арналған шаралар 1-2 күндік концерттік кештермен шектелмейді. Ақтөбе күні тек қана той тойлайтын күн емес. Ақтөбе күні өткен кезеңімізге баға беріп, болашақта қалай дамуымыз керек, қандай нақты жолдары бар, сол жолдардың шешудің бірге айналысып қарастыруымыз керек қой деп ойлаймыз. Өткенде келгенде айтқан мына електің бойынан жағалау салыну керек, мына бережін дейміз. Оның қалып үлкен жоспары жасалынып жатыр. Халық әр кезде суға тартылады, отқа тартылады. Бұл бабаларымыздан келе жатқан үлкен салт. Сондықтан болашақта қазір экспертиза жасалынып жатыр. Болашақта ол жерде халықтың демалатын үлкен жағалауы пайда болатын болады. Сондықтан бүкіл Ақтөбе облысының халқын осындай үлкен іс шаралардың бәзінде бірге болуға шақырамын. Назерке Өтеген, Душан Жазланов, Ақтөбе телеарнасы.